Жаңа Қазақстанның Наурызы да жаңарып, биыл 10 күн дүркіретіп атап өттік. Терең тарих пен салт-дәстүрімізге кіндігімізді байлап тұрған құндылықтарды ұлықтап, сол 10 күннің әрбіріне ерекше атаумен реңк беріп, наурызнама жасадық. Бірақ жылда Наурыз көжені әркім өзінше әзірлеп, түп нұсқа рецептіне мән бермей қоямыз. Қолыңа не түсті екен, қаптың түбінде не қалды екен, соның бәрін қазанға сала берсең, ол ботқа болмай ма? Сөйтіп жүргенде қымыз немістікі, көкпар қырғыздікі дегендей, оны да өзге бір ел патенттеп алса ше. Сондықтан Наурыз көжінің нақты бір стандартын бекітетін уақыт жеткен сияқты. Түркістандық әжелер оның оригинал рецепті бізде дегесін тілшімізді арнай жіберіп, Наурыз тойын түсіріп келдік. Артур Мағзомовтың сюжетін көрейік. Осындай көрініс атмосфера барлық өңірде болатын Наурызда. Қазғатар тізілген күйіз үй, сабылысқан адам, ән, күй, микрофон сұнсаң айтатын сөздері де бірдей. Тек Түркістанның полициясы бөлек. Мына ысқырықтарға қарасаң құдды бір аса мәртебелі қонақ келе дегенді ойлайсың. Наурыз өтетін маңға шенеуніктердің басқа ешкімнің көлігін кіргізбейді. Керуен сарайды екі айналып, темір тұлпарымызды тоқтататын жер таптық ау. Керуен сарайға кірсек, таңертеңнен қайнап жатыр. Не үшін Түркістанға келдік? Өйткені бұл өңірде нағыз Наурызды сезінесіз. Халықтың бұл мейрамға көз қарасы бөлек. Салмак бата. Мейрамыңызбен. Рахмет. Сен бірге болсын мейрам. Өте мерекеге сай киініп алыпсыз. Ақ шапан әдемі бір. Наурыз ғой. Өзіңіз кесіп әлде бір қойылымға қатысасыз ба? Ау? Қойылымға қатысасыз ба әлде өзіңіз солай киініп алыпсыз? Жоқ, өзім киінім. Қазақша киініп жүрмін өзім. Басқа шапандарыңыз бар ма осындай? Бар. Қандай шапандар? Бар, көгі бар, жасылы бар, түрлі түрлісі бар ғой. Әртүрлі тақырыпқа сай киесіз ба? Иә. Мынау Наурызға осыны киіп келдім. Мына көрмейсің аппақ. Иә, аппақ. Көңіл ниет аппақ. Сөйледі екенсіз. Иә, қарап отырсың ба? Көңіл күйіңіз жақсы сияқты. Керемет. Жаңбырға қарамастан Наурыз мерекесі күшті болып жатыр. Қуанып билеп тұрсыз ба әлде? Қуанып? Тоңып билеп тұрсыз ба? Жоқ, қуанғаннан билеп тұрмын. Болады ма, болмайды ма деп шықса қазанды бояп деп. Шүнгі бар екен деп отырмыз. Тоңып қалған жоқсыздар ма? Жоқ. Тоңмаймыз. Қуанышымен, қуанышымның арқасында өзі тоңмадық. Ертеде Түркістанды Тұран дескен. Тұранда ер түрігім туып өскен деп Мағжан тегін жырламады ғой. Түркі тілдес түрлі ұлттың өкілі бар бұл жерде. Содан болар кеңес дәуірінде де дүрілдетіп Наурызды тойлағанын айтты көз көргендер. Өзбекәлі Жәнібековтен бұрын біз бастадық дейді. Кеңестік одақтың кезінде мен атқару комитетінің орынбасары болып 7 жыл істедім. Сол кезде осы Наурызды үлкен көшенің бойында барлық аудан қаладағы өндіріс орындары, сауда орындары, мына колхоз совхоздың мекемелері келіп бірге көшенің бойында жаңа үй тігіп үлкен жаңа мереке болатын. Қай жылдар еді ол? Ол 85-90-92 жылдар аралығында. Бұл өңірде үзілмеген тағы бір үрдіс қонақжайлық. Қадыр Мырзалиннің ат мінгізіп жібек шапан жабады деген өлеңін оңтүстіктің халқына арнаса болады. Керемет. Құтты болсын. Рахмет. Осындай ұлттық киімдеріміз киіп, осындай Наурыз мейрамында жақсылықта кездесе берейік. Еліміз аман болсын. Алғыс! 30 секунд қалды. Түркістан қаласында Наурыз мейрамы ерекше тойлануда. Күн жаңбырлы, бірақ плюс 10 градус, соған қарамастан халықтың енді мерекелік көңіл күйге өте тамаша, сөзбен жеткізу қиын. Енді мына жерде бір екі кішкентай бала көтерген ата-ана тұр. Мен өздерін сөзге тартып көрейін. Ассалаумалейкум. Мереке құтты болсын, Наурыз құтты болсын. Наурыздарыңызбен. Кішкентай егіз сияқты ұқсайды бір-біріне. Егіздер ма? Иә, иә, егіздер. Аты жөндер. Бөкейхан Бөрте. Бөкейхан Бөрте. Сіз ата-анасыз ғой. Қарсы емессіз ба біз камераға түссек? Жоқ, қарсы емес. Бұл екі жас бірер жыл бұрын үйленгенде тойлары облыс әкімінің Арыс қаласына сапармен тұспа-тұс келіп, Дархан Сатыбалдының қолынан неке куәлігін алыпты. Енді екі перзентінің тұсауын да өңір басшысына кестірді. Бұл мейрамда түркістандық аналар елделең еткізді. Наурыз көжеге қосатын 7 түрлі дәм дәнді дақыл болу керек дейді. Тіпті сүт пен құрттың малтасын ол тізімге қоспайды. Қазақстанның қай шетіне барсаңыз да бірдей дәмдегі Наурыз көжеге бола ма бізге? Болады. Болады. Неге десеңіз, өйткені бұның стандарты осы жүгеріден жасалады. Ең несі жүгеріден.
жети түрлү дан дедик кой. Сары жүгөрү, ак жүгөрү, маш кошулат, Көкшетаудыкын ичтим. Калай экен. Кызылорданыкын ичтим. Ол кисилерде башкача. Сосын мынау жана айтып Көкшетаудыктардын эттердин онша кунары төмөн. Биз канча жесем деп салган мен тоймайм. Тоймайм болгондо. Сиңиремайсың да? Тез, тез каның ашат. Ал энди биздин мынау Түркістанның, Шымкенттің етін жесеңіздер, бір кусок, екі кусоктан кейін біз уже тойып қаламыз. Түрк әлемінің рухани астанасындағы Наурызды көру үшін биыл Түркістанға шетелден 20 мыңнан аса турист келіпті. Арасында журналистер де бар. Мен әлемдегі мәдениет туралы телебағдарламаның журналистімін. Наурыздың түркі тілдес халықтарға ортақ екендігін білем. Бірақ Қазақстандағы ұйымдастырылуына тәнтімін. Дастархан қандай, еттің түр-түрі бар, адамдар қандай. Қаншама ұлт өкілі жүр, бәрінің үстінде ұлттық киім. Еліміздің де түкпір-түкпірінен отандастар Түркістанға ағылды биыл. Рухани астана да барынша дайындалған. Керуен сарайдың ортасындағы концерттен бөлек әр киіз үйдің жанында бір-бір ансамбль шырқап жатыр. Артур Мағзумов, Батыр Оразбеков, Айна.